Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студиядан Бауыржан Бақтыбекұлы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, АҚШ президенті Дональд Трампқа көптеген кінәсіз жандардың өмірін қиған қайғылы жағдайға қатысты көңіл айтып хат жолдады. Мұнда АҚШ үшін осындай қаралы күнде Қазақстан халқы америкалықтардың қайғысымен бөліседі. Сізге қатты қайғырып көңіл айтамын деп жазған. Алматыдағы инфрақұрылымның сапасын жақсарту, қоғамдық қауіпсіздікті, көлік жүйесін, медицина және білім салаларын дамыту. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев шаһар әкімі Бақытжан Сағынтаевты қабылдап, осындай міндеттер жүктеді. Президент халықтың үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын жүйелі жүзеге асыру керек деді. Бақытжан Сағынтаев өз кезегінде Алматының әлеуметтік экономикалық дамуын және үкіметтің кеңейтілген отырысында берілген тапсырмалардың орындалу барысын баяндады. Қасым-Жомарт Тоқаев көрсеткіштерді саралай келе алдағы оқу жылына дайындық, тұрғындарға сапалы медициналық көмек көрсету және шаһарда қордаланған өзекті мәселелерді шешу жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді. Премьер-министр Асқар Мамин бүгін жұмыс сапарымен Ақмола облысында болып, келер жылы Көкшетауда өтетін 17-ші Қазақстан-Ресей ынтымақтастық форумына дайындық барысымен танысты. Маңызды шара екі ел арасындағы сауда-экономикалық қатынасты одан әрі дамытып, алыс-берісті арттырады деп күтілуде. Сондай-ақ үкімет басшысы аймақтағы бірнеше ірі өндірістік, ауыл шаруашылық және әлеуметтік нысандарды аралап, тұрғын үйлер мен жол құрылыстарының жүзеге асырылу барысын бағамдады. Премьер-министр Асқар Мамин алдымен Көкшетаудағы керамикалық кірпіш зауытын ат басын бұрды. Аталған өндіріс ошағы жылына 60 миллион дана кірпіш шығарады. Мұнда өндіріс толықтай автоматтандырылған. Соңғы жылдары зауытта өнімнің жаңа түрлері де игеріліп келеді. В этом году мы запускаем новую линию. Біз биыл жаңа желіні іске қосамыз. Ол бізге өнім түрлерінің көбеюіне сеп болады. Бұрын бізде санаулы ғана түстердегі кірпіштер шығарылса, қазір тапсырыс бойынша барлық түстегі және әртүрлі пішіндегі кірпіштерді өндіре береміз. Зауытымызда 257 адам жұмыспен қамтылған. Бүгінде Көкшетау қаласының іргесінде Сарыарқатты жаңа шағын аудан бой көтеруде. Мұнда 2025 жылға дейін жалпы көлемі 1 миллион шаршы метрден асатын 200-ден астам үй және 2 мектеп салынады. 2013 жылдан бері мұнда Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша 33 үй салынды. Жыл соңына дейін тағы 10 үй пайдалануға берілмек. Облыс орталығында жаңа үйлер ғана емес, көпшілік орындар да көптеп тұрғызыла бастаған. Солардың бірі оқушылар сарайы. Жаңа нысан интеллектуалды және спорттық даму болып екі бөлікке бөлінеді. Сам проект предусмотрен на где-то 900 учащихся. Жобаның өзі 900 оқушыға арналған. Нысанда оқушыларға қажетті барлық заманауи қондырғылар болады. Тіпті бассейн де қарастырылған. 2020 жылдың қазан айында бұл сарай пайдалануға беріледі. Сапар барысында қаладағы қонақ үйлердің дайындығы да премьер-министрдің басты назарында болды. Үкімет басшысы өңірдегі жол құрылысымен де танысты. Мәселен, жақында ұзындығы 80 шақырым болатын аймақтағы қос бірдей курортты жалғап жатқан Шүйшін-Зеренді тас жолының құрылысы толық аяқталады. Жалпы биыл Ақмола облысында ауыл ел бесігі атты арнайы жобасының аясында 400 шақырымнан астам жергілікті жолдарды жөндеу жоспарланған. Ал Бурабай және Бұланды аудандарында Асқар Мамин ауыл шаруашылығы саласындағы инвестициялық жобалардың жүзеге асырылу барысымен танысты. Айталық, биыл өңірде осындай 10 шақты жоба іске қосылмақ. Ал осы жылдың басында ғана ашылған макинг құс зауыты бүгінге дейін 14 мың тонна өнім шығарып үлгерген. Ал келесі жылы өндірістің екінші кезеңі іске асса, нысан жылына 50 мың тонна құс етін өндіретін болады. Ал Бұланды аудандағы егістік алқаптарының бірінде егіннің жай-күйі баяндалды. Жалпы аймақ диқандары биыл 4 миллион 800 мың гектар жерге дән сіңірген болатын. Қазір диқандар орақ науқанына толық дайын. Соның 4 миллион 300 мың гектары бидай. Ораққа осындай ыстық ауа-райы тұратын болса, 10-ші тамыздан кейін ораққа кірісеміз. Жалпы техниканың жағдайы, жалпы халықтың настройы, халықтың жағдайы бәрі келіп тұр. Былтырғы алған егінге сондай көлем аламыз ба деген ойымыз бар. Облыста мал шаруашылығы бағытында да біраз жұмыстар атқарылуда. Мәселен, Шүйшінстегі жылына 10 мың тонна ет өңделетін зауытта күніне 120 бас ірі қара сойылады. Өнімдері ішкі нарықпен қатар көрші Ресейге де экспортталып жатыр. Сапар соңында Асқар Мамин жергілікті билік өкілдеріне аймақ экономикасын дамыту мен тұрғындардың өмір сапасын арттыру бағытында жүйелі жұмыстар жасау қажеттігін тапсырды. Елбасы қойған айтулы мақсаттар мен президент тапсырмаларын орындауға басымдылық берілуі тиіс. Дамир Берігов, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Өндірісті шаһар павлодардың экологиялық ахуалы мәз емес. Әсіресе жасыл желекке күтім керек. Мұның сыртында қоқыс проблемасы өзекті. Қоршаған ортаға жанашыр павлодарлықтар бүгін бас біріктіріп Ертістің жағалауын тазартты. Бірге таза Қазақстан республикалық акциясы шеңберінде өткен шараға
10 мыңнан астам қала тұрғыны атсалысты. Демалыстарын табиғат аясында өткізуді қалайтын қала халқы дәл осы аралды таңдайды. Алтынғым аталып кеткен бұл жердің суы жылы, өзеннің ағысы баяу. Алайда демалушылар қоршаған ортаның тазалығына немқұрайды қарайды. Қордаланып қалған тұрмыстық қалдықтарды жинап шығу оңайға түспеді. Экологиялық акцияға құтқару қызметінің мамандары да қатысты. Енді осының бәрін ластайтыны, осы жерде демалатын өз осы Павлодар қаласының тұрғындары, қонақтары өкінішке орай өздерімен бірге қоқыстарын алып кетпейді. Осы жерде қалған қоқыстың бәрі ертең осы Ертіс өзеніне ағып түседі және суды ластайды. Ертістің сағасы Усол өзенінің бойы да қоқыстан көрінбейді. Көпшіліктің көмегімен жаз бойы адамдардан босамайтын жағажайлар мен саябақтар тазартылды. Қалалық мәслихаттың депутаттары экологиялық акция жалғасын тапса деген ұсыныстарын білдірді. Қала тұрғындарына айтатынымыз, бұл акцияны арман қарай жалғастырып, әркім өзінің үйінің ауласы, даласын тазалап, таза ұстаса, одан кейін мынау бизнесмендер бар. Олар өздерінің жаңағы дүкендері болсын или басқа өздерінің жұмыс істейтін орындарын болсын таза ұстайтын болса, қаламызды қоқыстан тазартатын болса, мен ойлаймын барлығымыздың ортақ үйіміз нұр үстіне нұр бола ма деп. Бір күнде 5000 тонна тұрмыстық қалдық шығарылды. Осылайша қоршаған ортаның тазалығына әрбір қала тұрғыны үлес қосты. Экологтар жылдар бойы шірмейтін синтетикалық заттар мен шыныдан келетін шығынның орны толмайтынын айтады. Қоршаған ортаны ластап жатқан пластик заттардың табиғатқа зияны орасан, оны алдын алу өз қолымызда. Тазалық шарасы халықтың бірлігін көрсетті. Бұл істің тәрбиелік мәні өте жоғары. Экологияны бәріміз жұмыла кіріскенде ғана құтқара аламыз. Бүгінде Павлодардың экологиялық ахуалы сын көтермейді. Қаладағы жасыл желек қорының 40% жойылудың аз алдында тұр. Көп жылдық ағаштар өзінің салмағын көтере алмай құлап жатыр. Ал жаңадан отырғызылған ағаш көшеттерінің өсіп жетілуіне уақыт керек. Жергілікті билік қаланы көгалдандыру бойынша жаңа тұжырымдама жасап шығарды. Бұған сәйкес көне ағаштар біртіндеп жаңартыла бастайды. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Аминецкий, Хабар 24, Павлодардан. Елорданың өзінде де қоқыс мәселесі бар. Бірқатар аудандарда ұсақ түйек қоқысқа арналған жәшіктер жетіспейді. Әсіресе мұндай жағдай Артем базарының маңында өзекті. Ал аулалардағы қоқыс алаңдарында бұл тұрғыда түйткіл жоқ. Бас қалада бас аяғы 13 мыңнан астам жәшік бар. Қағаз, шыны, пластик секілді қатты қалдықтарды сұрыптап жинау үшін қосымша 6 мың контейнер орнатылған. Егер қоқыс уақытылы жиналмаса, қала тұрғындары Ай көмек қалалық мониторинг және жедел әрекет ету орталығына шағымдана алады. Жұмыс жасайды Ай көмек жүйесі. Сол жүйе арқылы көптеген тұрғындар хабарласып айтуларына болады. Бірақ та ондай жағдайлар шыққан жағдайда әрине біз әкімшілік тарапынан жылдам алып кетуге қоқыс алаңдарын шашылып жатпауына жағдай жасаймыз. Қаршадай баланың арманы қоршаған ортаны қоқыстан тазарту. 9 жастағы Әлімжан осы тақырыпта ғылыми жобасын қорғап шықты. Республикалық байқауда топ жарған оқушы өз тәжірибесін өмірде жүзеге асырып жүр. Кішкентай ғалымның отбасы қазір полиэтилен қапшық қолданудан бас тартқан. Тілшіміз жүздесті. Мен өзенді тазалағым келеді. Аңғарымпаз жеткіншек Есіл өзенінің ластанғанына алаңдаулы. Өскенде өзенді тазалайтын қондырғы ойлап табамын дейді. Қиялы ұшқыр, талабы зор балақай ғылыми жобасында тұрмыста көп қолданылатын полиэтилен қапшықтарының зиянын зерттеген. Экологтармен сөйлескен тазалыққа жауапты мамандардан сұхбат алған. Барынша ізденіп тәжірибе жүргізіпті. Қара топыраққа полиэтилен және екі пакетті көміп те көрген. Біріншісі 9 ай бойы өңім бермей өзгерісі жатса, екі қапшық тез шіри бастаған. Мақсатым полиэтилендік пакеттің зиянын табу және оның қандай басқа материалға ауыстыру және оны қалай жоюға болатынын айту. Мен бұл ғылыми жобаны экологияны қорғау үшін оны қоқыс таралмау үшін жасадым.
Әлімжан өзгелерге ненің зиян екенін түсіндіруден жалықпайды. Қазір отбасы мүшелері полиэтилен қапшық қолданбайды. Анасы Динара қоршаған ортаға зияны аз, экологиялық таза материалдардың қолдорбаны өздігеді. Қажет болса, эко және қағаз қапшықты таңдайды. Ал тұрмысты қалдықты міндетті түрде сұрыптап, әйнек және пластик қабылдайтын арнайы орындарға тапсырады. Қоқысты біз 3-4 фракцияға бөліп саламыз. Қағазды, картонды бөлек саламыз, шыныны бөлек саламыз. Өзіміздің жәшік бар, Әлімжан өз қолымен жасаған сол жәшіктерді. Сосын пластиканы бөлек саламыз, және де тамақ қалдықтарын, оның бәрін бөлек саламыз. Оны біз мысалға барлық аулаларда түрлі контейнерлер бар ғой, бірақ біз оны баланы өзі барып тапсырсын деп, арнайы бекеттерге апарып тапсырамыз. Әлімжан өзі оқитын физика-математика мектебінің екі сыны барасында марафон ұйымдастырған. Оқушылар Жапония елінің тәжірибесі бойынша қоқысты сұрыптауды үйренген. Қарашадай баланың елдің экологиялық жағдайына алаңдайтыны көңіл қуантады. Алайда арамызда Әлімжан сияқтылар көп емес. Ақсәуле Байменшина, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24. Алматы қаласының жаңадан қосылған шағын аудандарында су мәселесі көп ұзамай шешімін табады. Таяуда Наурызбай ауданында 25 шақырым су желісі және 20 шақырым кәріз желісін тарту жұмыстары басталады. Бүгін Алматы әкімдігінің энерготиімділік және инфрақұрылымдық даму басқармасы қаладағы коммуналдық қызмет бойынша тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Қордаланған мәселелер аз емес. Мәселен, істен шыққан су жүйелері, тозығы жеткен кәріз құбырлары әр ауданда кездеседі. Мамандардың айтуынша, олар кезегімен қайта жөндеуден өткізіліп жатыр. Келген кісілер Қарағайлы ықшам ауданынан, ол жерде жандай жаз айларында су давлениесі азайып кетеді дейді. Яғни ол жандай ол жақта көбіне жандай садоводческий дейміз, сондай район болғандықтан елдер жандай огород суғарады. Бір үйде жандай суғарып жатса, екінші көршілеріне жандай су жетіспей қалу мүмкіндігі бар ондай. Алматы судың жұмыскерлерін айттық, барысы жандай рейд жүргізіп, чтобы халықтармен жандай түсіндіру жұмыстарын жүргізуді, чтобы жандай халықтарға түсіндіріп, чтобы күндіз суғармау мәселесін, чтобы кешкісін түнгі 12-ден кейін, 1-ден кейін жандай сол кезде суғарыңыздар деп. Өзбекстанның Науаи облысында көлік апатынан 3 қазақстандық қаза тапты. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрлігі хабарлады. Қайғылы жағдай жеңіл көлік пен жүк көлігінің соқтығысуынан болған. Апат кезінде жеңіл автокөлікте 7 адам отырған екен, аман қалған 3 жолаушы қазір ауруханада. Олар ауыр халде. 3 тамыз күні Өзбекстанның Науаи облысында Nexia атты жеңіл автокөлігі Isuzu жүк көлігімен соқтығысып, оның салдарынан 3 Қазақстанның азаматы қайтыс болды. Бізде қолда бар ақпаратқа сәйкес, қаза тапқандар мен зардап шеккендер Өзбекстанның тумалары болып шықты. Сондықтан туыстары қаза тапқандарды сол жерде жерлеу туралы шешім қабылдады. Қайтыс болғандардың ішінде 1952 жылы, 2013 және 2016 жылғы азаматтар бар. Өкінішке қарай бүгін Өзбекстан аумағында тағы бар жол апаты болды. Алматыдан Өзбекстанға шыққан жолаушылар автобус аударылып, бір жолаушы қаза тапқан, 10 адам ауруханаға түсті. Сыртқы істер министрлігі өкілдерінің хабарлауынша, зардап шеккендердің 6-уы Қазақстан азаматы. Ресейде қару-жарақ қоймасы жарылып, соңы алапат өртке ұласты. Оқиға Краснояр өлкесінің Ачинск ауданындағы әскери бөлімде болған. Белгілі болғаны, жарылыс артиллериялық оқ дәрі сақтайтын қоймадан шыққан. Жойқын жарылыстан 2 адам жарақат алып, ауруханаға жеткізілді. Қазір қауіпті аумақтан тұрғындар шұғыл түрде көшіріліп жатыр. Ал қызыл жалынды сөндіруге 2 өрт сөндіру пойызы аттанған. Джамму және Кашмир штатының арнайы мәртебесін алып тастау туралы заң жобасы әзірленді. Құжат бойынша Пәкістанмен арадағы даулы өңір одақтық аумаққа айналады, яғни бұрынғыға қарағанда құқығы шектеле түседі. Бірақ Пәкістан тарабы Делидің бұл шешімін қолдамай отыр. Кашмир президенті Сардар Масуд ханның мәлімдеуінше, бұл мәселе ушықса, Үндістан Пәкістанмен соғысуы да мүмкін. Үнділі даулы аймақ саналатын Кашмирге қосымша 8000-ға тарта сарбаз жұмылдырды, ал өткен аптада елдің орталық бөлігінен 35000 әскер жіберілген болатын. Айта кетейік, Джамму және Кашмир штаты мұсылмандар ең көп шоғырланған аймақ. Мұнда сепаратистер ерекше белсенді. Олар аймақтың тәуелсіздік алуы немесе оның Пәкістанға қосылуы үшін күресіп келеді.
Оралда бүгін тұсауа қатты дауыл тұрып, жұрт тәбігерге салды. Көше бойындағы ағаштар ғулап, электр сымдары үзілген. Ұялы байланыс желісінің жұмысында іркілістер болды. Дауыл әлі соғып тұр. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметі бойынша, Әбілқайырхан көшесінде көліктің үстіне терек құлап, екі адам облыстық ауруханаға жеткізілген. Жылаев ауылында 8 жастағы қыз баланың басына шатырдың сынығы тиіп, ауруханаға жеткізілген. Одан кейін Жылаев ауданынан қоңырау шалынды. Мында жердің күшеуінің салдарынан шатырдың сынығы 2003 жылғы қызының басына тиген, ауылды қалалық көпбейінді ауруханаға жеткізілген. Жедел жәрдем станциясына барлығы 4 қоңырау шалынды. Қазіргі таңда облыстық көпбейінді ауруханада көзіне шыны тиген ер адам қаралуда, қалғандарының амбулаторлық ем алуға үйлеріне жіберілді. Жаңақорғандағы суару каналынан өтетін көпір апат жағдайда тұр. Бұл өткел Жаңақорған Келінтөбе бағытындағы облыстық маңыздағы автожолда орналасқан. 1976 жылдан бері жөндеу көрмеген екен. Көпір 10,000-нан астам тұрғыны бар Келінтөбе және Қандөз ауылдық округтарын аудан орталығымен байланыстырады. Оны толық жөндеуден өткізуге 200 миллион теңгедей қажет. Айта кетейік, былтар осы трассаның 3 учаскесінде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген болатын, ол уақытта бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінген. Облыс әкімінің тапсырмасына сай, осыған жылдың басында жаңағы техникалық құжаттарын дайындап, экспедициядан өткізіп, бүгінгі таңда 205 миллион теңгенің сметалық жобасы облыстық экономика басқармасына тапсырылып отыр. Егер облыс тарапынан, болмаса республика тарапынан ақша бөлініп жатса, биылғы жылы толық күрделі жөндеуден өтеді деп күтілуде. Атырау облысы Жылой ауданындағы шаруашылықтарда түйе мал арасынан жұқпалы ауру шықты. Шілде айынан бері 19 бас шығын болған. Облыстың мал дәрігерлері өлген түйелерден патологиялық материалдар алып тексерген екен. Нәтижесінде өлген малдардың көмейінен эстроз құрты шыққан. Осыған орай мал жайылымдары мен судан сынамалар алынып, республикалық ветеринарлық зертхананың Атырау облыстық филиалына жолданды. Зерттеулер нәтижесі 15 тамызда белгілі болады. Бүгінде аталған аймақта эпизоотиялық ахуал бір қалыпты және сала мамандарының жіті бақылауында дейді мамандар. Бұл күйіс қайратын жануарлардың цефалофеноз деген ауруы деп деген қорытындыға келдік. Тиісінше, сәйкесінше сау түйелерге паразиттерге қарсы дәрі дәрмекпен өңделіп күні бүгінде жұмыс жасалып жатыр. Күні бүгінде түйе малдардың арасында шығын тоқтады. Аудан бойынша 7920 түйе. Бәрі де толықтай жаңа паразит ауруларына қарсы өңдеу жұмыстар жүргізіп отыр. Арыс қаласында 6700 үйде негізгі қалпына келтіру жұмыстары аяқталды. Шаһарда қазір бір айдан астам уақыт бойы құрылыс қызу жүріп жатқаны белгілі. Қаланы қалпына келтіруге 17 секторда 10,000-ға жуық құрылысшы атсалысты. Бүгінде Арыс қаласындағы құрылыс жұмыстарының 90%-тен астамы аяқталған. Зақым келген 7516 жер үйдің 6000-нан астамы жөндеу көріп, мұндағы отбасылар өз баспанасына қоныстанды. Сосын қаладағы барлық инженерлік инфрақұрылым дұрысталып, көшелер қайта қалыпқа келді. 62 әлеуметтік нысан, оның ішінде аурухана, мектеп, балабақша, спорт нысаны 15-20 тамызға дейін дайын болады дейді жауапты мамандар. Арыс қаласын қалпына келтіруге барлық өңірлер мен республикалық маңызға ие қалалар өз үлестерін қосып жатыр. Қазір бірнеше секторда жұмыстар аяқталып қалған. %90 жұмысы бітіп қалды. Осы аптада өңдеу жұмыстары бітіп жатыр. Біріншіден енді шатыр мен әйнектерді жөндедік. Ал енді қазір кішкене ғана қалып отқан ол Нұр Сұлтан қаласының секторы. Қарағанды қаласы толықтай бітті деп айтуға болады. Бүгін ертең Жамбыл облысы секторы, Ақмола облысы, сол себептен солтүстік Қазақстан секторлар осы аптада өз жұмыстарын аяқтайды деп санауға болады. Жөндеу жұмыстары әлеуметтік нысандарды 15 тамызда толықтай бітеді. Арыс қаласының тіркеуде тұрған тұрғындарына бір реттік 100 мың теңгеден өтемақы алу үшін банк карталар таратыла бастады. Бұл көмек қаржы қаланың 25 мыңнан астам тұрғынына 12 тамыздан бастап беріле бастайды. Түркістан облысы әкімінің орынбасары Жолдымұрат Аманбаев арыстықтарға ақшаны алудың тәртібін түсіндірді. Оның айтуынша, негізгі мәселе банк картасын таратып шығу. Ақша алатын карта жұртшылыққа түгел таратылған соң қаржыны аударамыз дейді облыс басшысының орынбасары.
сот шешімімен қарыздар болған азаматтарға төлем карточкалары ашылмайды. Мұндай жағдайда азаматтар өтемақы алу үшін сенімді өкіліне нотариалды түрде сенімхат жазып беру тиіс. Картаға түскен қаржыдан банктың комиссиялық төлемдері ұсталмайды. Осы Арыстан барған 70 оқушы Арқалық қаласының маңындағы жазғы лагерьде демалып жатыр. Олардың жол ақысын, басқа да керек жарағын жергілікті кәсіпкерлер өз мойнына алған. Бұл құрылысшы жазғы лагеріндегі кезекті маусымның ашылу салтанаты. Үш күн бұрын ғана келген арыстық балалар жаңа жерге тез үйренісіп кеткені байқалады. Оны өздерін еркін ұстап, бір-бірімен емін жарқын әңгімелесіп, әзіл айтқан көңіл күйлерінен аңғару қиын емес. Бұл жер қызық, маған бұл жерде ойнайтын кешке таман бізде күнде концерт, дискотека, тәттілер береді, мороженое береді. Концерт, спорттық жарыстардан тыс балалар үшін танымдық, тағылымдық шаралар өткізіледі. Қысқасы бір айлық демалыстың әр күні жоспарланған. Қалаға экскурсия өткізу, жаңағы қаламыздағы мәдениет орталықтарының барлықтарын аралату, әртүрлі қызықты шараларға қатыстырып, жоспар бойынша барлық шараларды балаларға қызықты өту үшін орындаймыз. Жасыл желек аясындағы лагердің өзінде балалар үшін жазғы демалыстың жайдары өтуіне барлық жағдай жасалған. Бассейн, ойын алаңдары, кино, концерт залы, медициналық қызмет, қауіпсіздік шаралары жан-жақты қарастырылған. Физрук бар, плаврук бар, яғни суда жүзу нұсқаушысы. Одан кейін үш топқа үш вожатый алдық. Арыс қаласынан еріп келген 5 тәлімгер бар. Бір сөзбен айтсақ, Арқалықта арыстық балалар бір ай ішінде демалып, күш-қуат жинап, үйлеріне көтеріңкі көңіл күйде қайтарына сенім мол. Ата-аналары алаңдамаса болады. Анама, әкеме жалын сәлем, ойындамаңызда деймін, бәрі жақсы. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Алматы облысында жиын терім науқаны қызып тұр. Жетісу жерінде биыл 500 000 гектарға жуық алқапқа дән себілді. Дихандар бүгінге дейін астықтың 1/3 бөлігін жинап үлгерген. Одан 250 000 тоннаға жуық астық бастырылды. Ардақ Айбарлы баяндайды. Сарқан ауданының шаруалары биыл 3000 гектар алқапқа дәнді дақылдар екті. Олар әр гектардан 50 центнерден өнім алуда. Мұндай көрсеткіш шаруашылыққа жаңа технологияларды енгізудің арқасында мүмкін болып отыр. Когда мы, например, со старыми технологиями... Ескі технологиямен жұмыс істеген уақытта өнімділік 15-20 центнерден аспайтын. Қазір 40-50 центнерге жетіп отыр. Біз екі комбайнмен бір егіс кешенін сатып алдық. Жаңа техникамен химияны және минералды тыңайтқыштарды қолданып жатырмыз. Сарқандағы бұл тұқым шаруашылығында жыл сайын 10 000 тонна астық жиналады. Соның 300 тоннасы жергілікті жер игерушілерге үлестіріледі. Аудан бойынша масақты дәнді дақылдарды егуге 55 000 гектар жер бөлінген. Алматы облысында дәнді дақылдарды егуге арналған жер көлемі биыл 10 000 гектарға ұлғайды. Ол шамамен 500 000 гектарға жуықтақ балды. Бүгінде астықтың 1/3 бөлігі орылды. Егіс көлемі биыл Алматы облысы бойынша 962 000 гектар құрайды. Оның ішінде масақты дәнді дақылдар 451 100 гектарға егілді. Қазіргі таңда 100-ден астам гектар, 100 000-нан астам гектарлар жинау жұмыстары науқандары істелініп атыр. Жетісу жерінде өткен жылы 1 миллион 380 мың тонна астық қамбаға құйылды. Бұл көрсеткіш биыл 200 мың тоннаға жоғары болады дейді мамандар. Ардақ Айбарлы, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Көгала тауында жастар саябағы ашылды. Бұл Қостанай облысының Жангелдин ауданындағы осы бір шағын елді мекеннен әр жылдары түлеп ұшқан азаматтардың туған жерге деген тартуы. Кезінде ойқы-шойқы шаңа бұрқырап жатқан аумақ қазір балалардың ойын алаңы мен жастардың сүйікті демалыс орнына айналған. Көгалат Торғай өлкесінің шалғайындағы шағын ғана ауыл. Орталықтан шет жатса да, бұл ауылдың анау айтқандай сыйқы кетіп, құты қаша қойған жоқ. 100 шақты үй түтін түтетіп отырған елді мекен қайта жылдан жылға түлеп келеді. Жақында ауыл ортасынан жастар саябағының ашылуы сол сөзіміздің дәлелі. Өзімде 7 балам бар. Қазір балалар жан-жақта жүреді, қазір рақат саябақтан тауып аласың. Бұрын бос болды. Сай шақыр, қазір мінекей көгалданып, енді күзде тал егеді. Бәсе дем болады.
Жастар саябағын ауыл тумалары қаржы жинап, өз күштерімен салып шықты. Бұдан бұрын су тартылып, көше жарықтандырылып, ағаштары отырғызылып, қорым қоршалды. Әлеуметтік саладағы осындай игі істер ауылда жастардың тұрақтап қалуына бірден бір сеп. Бұрынғыда емес қалаға балалар кеткісі келмейді. Қазір қайта қаладан оқып келгеннен кейін елде жұмыс болса, елде жұмыс істеуге дайын балалар. Туған жерді түлету іс-шаралары мұнымен шектеліп қалмақ емес. Саябақтың ашылу салтанатына алыс жақыннан жиналған ауыл түлектері келер жылдары атқарылатын шаруалар жайын тағы бір пысықтап анықтап алды. Келер жылдары жаңағы спорттық алаң саламыз деген ой бар. Олдан кейінгі жылдары ауылға жастар мәдениет үйін салғысы келеді елдің жігіттердің өзінің ойы. Елін жерін сүйетін осындай азаматтар барда, талай даналар мен дараларды дүниеге әкелген тарихи мекен Көкалат ауылының қай кезде де тойы тарқап, бәгі тая қоймас. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Жуалдағы археологиялық қазба жұмыстар кезінде ежелгі адамның бас сүйегі табылды. Ғалымдар оны 2-1 ғасырларға жатқызып отыр. Мүрденің ер адам әлде әйелге тиесілі екені белгісіз. Оны украиналық ғалымдар анықтайтын болады. Бұдан бөлек мамандар жер астынан бірнеше бөлмесі бар нысанның орнын тапқан. Қазір көне қалашықтың орнында археологиялық зерттеу жүріп жатыр. Бұрын Октябрь қалашығы араб жазбаларында ежелгі Баркуап қаласы деп көрсетілген. Бірақ ғалымдар бұл тек болжам ғана деп отыр. Жергілікті археологтар 2 жылдан бері тарихи орынның солтүстік шығыс бөлігін жете зерттеп жатыр. Жуырда 3 бөлме мен 2 дәліздің орны табылды. Оның біреуі қаз қалпында сақталған. Сохранились стены, сохранился потолок в виде... Қабырғалары бүлінбеген, тіпті бөлменің төбесі де сақталған, күмбез тәрізді. Міне қараңыз, мынау қабырға, әрі қарай кірпіштер көлденең емес, шырша сияқты қаланған, толықтай тазарттық. Бөлме әдейі көмілген, неге десеңіз, бұл жердің көне тұрғындары нысанды жайғана тастап кетпеген, олар мұнда қайта келуді көздеген. Ғалымдар бұл көне қалашық қаңлы жетекшілерінің жазғы тұрағы болған деп пайымдайды. Алайда оның құпиясы күні бүгінге дейін нақтыланбаған. Бұрын Октябрь қалашығын зерттеу барысында 3500-ге тарта жәдігер табылды. Арасында қыш ыдыстардың сынықтары, қол диірмен, қолдан жасалған майшамдар бар. Құнды заттар Жуалы аудандық мұражайда сақтаулы тұр. Ал мына бейне кадрларды археологтардың өздері түсірген. Бұл адамның бас сүйегі табылған сәт. Ғалымдар оны шамамен 2-1 ғасырларға жатқызып отыр. Қазір бас сүйектен тіс алынып, нақты жауап алу үшін Украина мемлекетіне жіберілді. 3 метрлік тереңдіктен адамның басы шықты, басқа сүйектері жоқ. Алғаш кезде дәні көт тастар, құмыраның бүтінде сынықтары, бүтін құмыралар да шықты. Ашылып, полностью түгел қазылып өтіп жатса, бұл енді жалғыз біз емес, бүткіл Қазақстанға үлкен не болар еді. Мақтаныш болады. Бұдан 2000 жыл бұрынғы тұрғы өмір сүріп кеткен халықтардың тұрмыс тіршілігі туралы білуге болады. Көне қалашықтың орны рухани жаңғыру бағдарламасы аясында зерттеліп жатыр. Археологиялық қазба жұмыстары аяқталғаннан кейін бұл жер ашық аспан астындағы музейге айналады. Тарихи нысан облыстық киелі орындар картасына енгізілген. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы, Хабар 24. Семейде хакім Абайдың 175 жылдығын тойлау аясында Айша Бебі Қазақ ұлттық мәдени орталығы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жолдаған поэтикалық эстафетаны қолдап, челленджді әрі қарай жалғастырды. Шара қатысушылары әдеби эстафетаны өз халқының ұлы, бүкіл адамзаттың ұлы деп атады. Достық үйінде ұлттық тағамдар әзірленіп, әжелер ұлы ақынның өлеңдерін оқыды, ән шырқады. Олар Абай шығармаларын оқу кезегін Қазақ этномәдени бірлестігіне жолдады. Абайдың өлеңдерінен байқау басталып жатыр. Ол елбасы мемлекетіміздің басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың өзінің тікелей қолдауымен бастауы қазіргі деңгейде әлемдік деңгейде әлемнің абайына насихат жұмыстар жүргізіп жатыр. Бұл әлемнің абайын бүкіл әлем танып біліп жатыр деген сөз. Бұрыннан да абайдың кім екенін әлем біледі. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.